Елімізде эпилепсия дертіне қарсы дәрмек жетіспейді. Бауыр ет баласы аталған сырқаттан зардап шеккен ата-аналар мен қоғам белсенділері осылай дабыл қақты. Олардың айтуынша, бұған дейін тегін беріліп келген препараттар аурудың бетін қайтара алмайды. Ал амалы таусылған ата-аналар елімізде тіркелмеген дәрмекті Чехия, Түркия немесе Бельгиядан тапсырыс арқылы сатып алуға мәжбүр. Бірақ Ресей арқылы жететін препараттардың бағасы бірнеше есеге қымбаттап кетеді екен. Сондықтан ата-аналар денсаулық сақтау министрлігінің шипасы мол дәрілерді тіркеуге алып, тізімге енгізуді талап етіп отыр. Эпилепсия дертіне шалдыққан 6 жастағы Дауытжан Розахунов өзгенің демеуімен әрең жүріп тұрады. Өздігінен тамақ іше алмайтын баланың тілі де шықпаған. Ұлының ауық-ауық талмасы ұстағанда шыбын жаны шырқырайтын Диана Тұрдыбек қызы шетелден арнайы алдыратын дәріден үміт күтеді. Себебі эпилепсия меңдеген жеткіншектерге берілетін елімізде тіркелген препараттар түк көмектеспеген. Ұлым 8,5 айлығынан бастап осы дертпен ауырды. Содан бері емханадан тегін берілетін барлық дәріні қолдандық. Қазақстанда тіркелген препараттың бірде бірінің көмегі тиген жоқ. Кейін тізімде жоқ басқа дәріні пайдаланғанда оң нәтиже беріп баламның талмасы азайды. Ал 9 жастағы Аня 3 жылдан бері аталған аурудың зардабын тартып келеді. Анасының айтуынша бармаған жері баспаған тауы қалмаған. Мемлекет тарапынан тегін берілетін дәрі-дәрмектің шипасынан күдерін үзген ұшарасыз ана жауапты министрлік басқа препараттарды тіркеуден өткізсе екен дейді. Сабрил немесе өзге де елімізде тіркелмеген дәрілерді тізімге қосса екен деп жалынып сұраймыз. Оны емханаларда тегін беру керек қой. Өмір сүруге ұмтылған балаларымыздың қуануға, өзгелер секілді ойнап күлуге құқығы бар. Жанарлары жасқа толған ата-аналар еш жерде сатылмайтын дәрілерді Түркия, Чехия және Бельгиядан тапсырыс арқылы алады. Бірақ Ресей арқылы жететін препараттар қасқалдақтың қанындай қымбатқа түседі. Баланың жасына қарай бір айлық қабылдайтын дәрінің құны 50 мыңнан басталып 150 мың теңгеден асып кетеді. Ата-аналардың жанайқайын дәрігерлер де қуаттайды. COVID-19-ға қарсы вакцина ойлап тауып жатқан жоқпыз ғой. Барлығы әлемдік тәжірибеде кездесетін дәрі-дәрмек қатарына кіреді. Заманға сай препараттар десек те біз олар туралы ештеңе білмейміз. Қоғамдық ұйым өкілдерінің айтуынша салғырттықтың кесірінен елімізде аталған дертке ұшыраған кішкентайлардың нақты тізімі жоқ. Бірақ бір ғана Алматыда 218 бала көмекке мұқтаж екен. Қоғам белсенділері мемлекет балалардың құқығын шектеп отыр деп есептейді. Қазіргі таңда Қазақстанда эпилепсия ауруын емдеуге қатысты 6 дәрі тіркелген. Алайда әр адамның денсаулығына байланысты көбісі олардан сырт айналды. Өткен жылы емдеу хаттамасы өзгеріп 14 препарат тізімге енгенімен қуанышымыз көпке созылмады. Баяғы жартас сол күйінде қалып қойды. Алайда денсаулық сақтау министрлігі аталған жайтқа қатысты әзірлеген жобаның талқыға түсіп жатқанын айтқаннан басқа мардымды жауап қатпады. Бірақ баласының өміріне алаңдаған ата-аналар мен қоғам белсенділері ақырына дейін күресуге бел байлаған. Мақсат Мәлік, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.